Атырау облысының мемлекеттік бюджетке қосқан кіріс көлемі 20% артты. Мамандар мұны соңғы жылдары қолға алынған мүлікті заңдастыру бағдарламасы мен кәсіпкерлік саласына арналған оңды салық саясатымен байланыстырады. Бизнес өкілдері де мемлекетіміздің салық кодексі мен алым-салым механизмдерінің жеке кәсіп иелеріне оң жағдай туғызғанын қалайды. Қаржы саласындағы нәтижелі бастамалардың бірі мүлікті жария ету бағдарламасы болды дейді мамандар. Кәсіпкерлер жария етілмеген мүлкімен қаржысыз заңдастыруға зор мүмкіндік алды. Бұл жаңа жобаларға инвестиция салынып, салық түсімінің артуына да септігін тигізді. Осы бағдарлама бойынша 2000-ға жуық өтініш қанағаттандырылып, жалпы көлемі 17 миллион теңгенің мүлкі және 35,5 миллиард теңге болатын ақша жария етілді. Бұл қаржы мемлекет экономикасына инвестиция ретінде құйылып, бүгіндері нәтижесін беріп жатыр. Осы жылдың 6 айында тек Атырау облысы бойынша мемлекет қазынасына 381 миллиард теңге кіріс түскен. Шағын және орта кәсіпкерлік саласының дамуына жеңілдетілген салық жүйесі мен бизнесті қолдауға арналған мемлекеттік бағдарламалардың да көп көмегі тиіп отыр. Қосымша құн салығына төлеуге тұру үлкен жаңа машақат еді. Біреу анда бару керек, мында бару керек, мынандай қағаз жинау керек, осынша тапсыруың керек. Қазір енді 30 МРП дейді ғой, соны сол болатын болса, жаңағы малый средний бизнес кішкентайларды бәрде өздері электронды варианте тұруға болады. Оның өзі үлкен. Жалпы мемлекет жағынан көрсетіліп жатқан үлкен жаңа қолдау бар, тек қана салық кодексіміз қазіргі жаңа бағдарламалар. Қазір еліміздегі салық кодексіне толықтырулар енгізу мәселесі қарастырылып жатыр. Бұған еліміздегі жеке кәсіп иелері де өз ұсыныстарын жолдауда. Кәсіпкерлер бұл құжат салық төлеушілердің мүддесін қорғап, бизнестің өркендеуіне қолайлы жағдай туғызады деген сенімде. Бекен Әлирахым, Әзілхан Уахитов, Темірлан Сұлтанғазы, Атырау, Хабар 24.